Құрметті көрермен, алдыңғы арнада уәде еткендей, студиямызда, қонақжай студиямызда қонақтарымыз келіп жетті. Таныстыра кетейін. Кикбоксингтен әлем және Азия чемпионы Марғұлан Айдарұлы, және жаттықтырушысы Талғат Әшімов. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Чемпиондар біздің студияда, құрметті көрермен қауым. Дәл осы чемпиондарымызға өздеріңіздің тілектеріңіз, сауалдарыңыз болса, кикбоксинг туралы білгім келеді десеңіздер, онда мархабат, 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз, хабарласыңыздар. Ал енді алдымен біз құттықтаудан бастайық. Күні кеше өзіміздің туған елге шырайлы шымғалаға үлкен жеңіспен келдіңіздер. Жігіттеріміз Азия чемпионы болды. Енді Марғұланның қасында бізде болу керек Дархан Болатын. Енді мынау қазір кептеліс қой, сондықтан да студияға үлгере алмай қалды, оны айта кетейік. Ал енді Марғұлан, құтты болсын, құттықтаймыз шын жүректен. Енді осы тартысты дода туралы сұрағымыз келіп отыр. Тәке, өздеріңіз болдыңыздар, қалай өтті, осы төңірегінде өзіңіз айтып өтсеңіз. Енді кикбоксинг ол негізі жауынгерлік, нағыз ер жігіттердің спорты ол. Бұрынғыдан қарағанда Азия өте жоғары өсіп кеткен. Баяғы біздегі кездегідей уже ондай жоқ. Өте мықты қазір командалар. Конкуренция өте күшті. Сенді мен атайын деген жігіттер көп. Енді осыны біз қазір бірінші претендент біз олимпиадаға. Былтыр неде Кругер кетті Америкаға. Оған бір жағдайлар болып кіре алмай қалды. Сол үшін өте конкуренция қатты. Бұл спортқа нелер көп. Сол үшін мықты өте жоғары деңгейде өтті Азия. Қай жерде өтті? Камбоджаның Пномпен деген қаласында. Вьетнам ғой, сол жақ қой. Вьетнам, сол аймақта ғой. Енді өзіңіз жеңіспен оралғаннан кейін, енді бұл алғашқы жеңіс емес қой, бұған дейінде талай биікті бағындырдыңыз. Кезекті осы тартысы дода туралы өзіңізге сұрақ, қалай өтті сіз үшін? Қарсыластарыңыз кім болды? Қай салмақта ойнадыңыз? Азия чемпионатында 75 кг салмақ дәрежесінде өнер көрсеттім. Бұл жарыста үш бой өткіздім. Бірінші бойым Ирак елінің спортшысы болған. Екінші полуфиналда, жартылай финалда сол мемлекеттің спортшысы, Камбоджа елінің спортшысымен и ақтық сайызда Индия елінің спортшысымен бағым сынадым. Аллаға шүкір, Аллаға қалауымен бапкерлердің нұсқауы бойынша жеңіске жеттік. Жарыс ойдағыдай өтті, жоғары деңгейде. Аллаға шүкір, ешқандай жарақатсыз бәрі жақсы өтті. Енді өзге елдің спортшыларының қарсыластарын деп айтайыншы, деңгейі қалай екен? Олардың кикбоксингте андай бізге көбінесе сол азиаттар ғой қарсылас болатын. Көрші мемлекеттер, бас қарсыластар, өзбек, қырғыз ағайындар ғой, көбінесе қатты қарсылас болды. Басқа елдерде жақсы, кикбоксинг өсіп дамып келе жатыр. Оңай ешкім жоқ. Оңай ешкім жоқ, сынайын деп тұрған ешкім жоқ. Талғат мырза, сіз жаңа өзіңіз сөзге тиіп кеткендей, бұрынғыдай кикбоксинг жоқ деп жатырсыз. Ал Қазақстанда да кикбоксингтің даму қарқыны қалай болып жатыр қазіргі таңда? Алдыңғы жылдармен, алдыңғы уақыттармен есептегенде. Әлемде бірінші орындамыз кикбокстан, Қазақстан. Қазақстан ба? Кешегі Азияда 17 алтын, 12 қола, қателеспесем. Общий команда бірінші орын алды Қазақстан. Ооо, керемет, құттықтаймыз. Екінші орын Өзбекстан алды. Бізде 36 ма медал, оларда 25 медал. Үшінші орынды арабтар алды. Өзіңіз қанша жігіт апардыңыз? Өзім шақыртым екі жігіт апарды. Екеуі де жүлделі болып қайтты. Екеуі де. Чемпион болып қайтты. Міне ғой, нағыз жетістігі. Апарған, сенім артқан жігіттеріңіз осына медаль алып, кубок алып, биікке көтеріп жатқан кезде жаттықтырушы ретінде қандай сезімде боласыз? Қанша еңбегіңіз көз алдыңыздан өтеді ішінде? Өте. Не ғой, іш нәрсеге айырбастап ала алмайтын сезім ғой ол нәрсе. Менде бір ақ ой болды негізі. Бара жатқаннан біздің Шымкентте басқа жердің бәрінен көп бала бара жатыр. 10 бала, 7 бала деді. Біздің Шымкенттен осы 3 адам бардық.
қалай болғанда да әлі көрек біздің неміз настрой дейді ғой енді. Неге алға қойған мақсатымыз сол болды. Жоспарымыз. Потому что Чимкент кезінде общий команда еш уақытта Қазақстанда да мықты болған, әлемде де мықты болған. Оған не себеп болуы мүмкін? Қазір енді сәл кикбокста жаңа онша не қылып атқан жоқ жаңағыдай. Не олимпийский вид, не деп. Иә, аса қатты көңіл аударып жоқ. Көңіл аударып атқан жоқ та. Сол үшін біз Чимкент сәл төмен болып қалдық. Бұрынғыдан емес. Осы жігіттердің арқасы қазір Чимкенттің намысын қазір ұстап тұрған, дәл қазір. Осы жігіт. Бәрекелді, жақсы. Бізде жігіттерді шақырудағы мақсат осы. Өйткені осы көңілдер экран арқылы қаншама жастарымыз бар. Кикбоксинг спорт түрі қандай спорт түрі? Бұған қалай қатыссақ болады деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін. Сіз бен біздің сол жігіттерге кішкене болса да бір пайдамыз тиіп жатса, ертең үлкен бір нәтиже шығарып жатса, мақсаттың орындалған деп білеміз. Солай ғой, Тайкен? Солай ғой. Қазір мынандай ғой. Көп жас балдар, кішкене балдар ондай спортқа не қылмайды. Еріне телефон, спортқа бәрі дайын, ешқандай жанын қинағысы келмейді. А бұл біздің ертеңгі жауынгерлер ғой бұлар. Біз қазақ жауынгеріміз ғой. Жауынгер халықпыз. А қазіргі балалар өте төмен түсіп кетті. Солай болып кетті. Телефон, бәрін, несі, интернет, сол ғана ойында. Ол спортқа ешкім анау айтқандай мән беріп жатқан жоқ. Әсіресе осы кикбоксингке, иә? Сол үшін мен өзім ойладым, өзім ойым енді. Осы спортқа беріп жатқан, жанын беріп қатысып жатқан балаларды көтеру керек. Жағдайын істеу керек деп ойлаймын. Бәрекелді, жақсы. Иә. Жалпы кикбоксингқа біздің өзіміздің мемлекетіміздің тарапынан қандай қамқорлықтар беріліп жатыр? Жалпы қателеспесем, олимпиадалық ойындар бағдарламасына кірмеген кикбоксинг түрі. Бірақ бірінші болып тұр. Самбо мен кикбоксинг екеуі тұр қазір. Олимпиадалық президент дейді ғой, үміткер. Бірақ біз олимпиадалық семейство деген бар. Соның ішінде бармыз. Азия ойындарының жабығында бармыз. Әлемдік ойындарда бармыз. Енді біз кеше үлкен жиналыс болды ояқта Азияда. Президент бүткіл Азияның Насириддин деген Иранның сол біздің президентіміз сол кісіге осылай айттық. Азиатский ойындарға кіргізіңіз. Әйтпесе болмай жатар деп. Енді соған жұмыс істеп жатыр қазір. Азиатский ойындарға кірсе бізге өте. Иә, олимпиада ойынына кіріп жатса, біздің жігіттеріміз де Құдай қаласа үлкен осындай нәтижелі жұмысты көрсетуге дайын, әзір. Дайын. Иә. Арғылан, әр спортшының өзіндік бір стилі болады ғой. Сен үшін кикбоксингке ең көп қолданатын тәсілің қандай тәсіл? Я болмаса, көбінесе неге жұмыс істейсің, неге мән бересің? Енді әр бойға, әр қарсыласқа әртүрлі тактика қарасың ғой. Ана сапенікке сен бұлай удобны болуы мүмкін, сон әр бойды қарап, сараптап, әр спортшыға, әр түрлі стилде бокс жасаймыз енді. Өйтіп қатып қалған бір мына тәсілді қолданбасам болмайды деген нәрсе жоқ. Жоқ, ондай қатып қалған не жоқ. Енді спортты қалай бастадың? Осыдан сұрай кетейінші. Неден бастадың алдымен? Спортқа ең бірінші алып келген ағам болатын, өзімнің туған ағам. Жас кезде ғой, кішкентай кезімізде бастамыз. Жай залға келіп кетіп, соның қасында еріп жүретінбіз. Үйде жалғыз қалып кетпесін деп. Еріп жүріп, осылай спортқа бейімделіп кеттік. Сабаққа бармасақ та спортқа кетіп қаламыз. Ауыр болып, сабаққа бармайсың. Бірақ спорт залда жүресің. Солай бейімделіп кеттік мен спортқа. Бірден енді кикбоксингке келдің ба әлде күрес, бокс? Мен кішкентай кезімде ең бірінші бокстан бастағам. Бокста істеп жүрдім. Енді ол кезде кішкентай болғаннан кейін жарыстар болмайды. Ағаларым жарысқа шығып жатқанын көресің, шыққың келеді жарысқа. Мен жарыс жоқ жүрдім солай. Ағама еріп, сосын біздің мектебімізде каратэ ашылған болатын. Каратэге қатысып жүрдім. Сол жақта аяғым теуіп үйреніп. Сонымен қайтадан 15 жасымда, 16 жасымда қайтадан боксқа келген болатын. Бокста жүрдім, бокстасып. Кейін осы біраз уақыт болды енді біздің школдан кикбоксинг ашылып, Талғат ағайымыз келді. Талғат ағайымыз бізге осындай Қазақстанға шығасыңдар ма, алып барамын жарысқа деп ертіп алып келді. Ұсыныс айтты. Аяқ тебе аласың ба деді. Мен бұрын каратэде жинаған сәл тәжірибем бар, ары көрсеттім осындай. И бокстасқан қолым да жақсы болды. Сонымен кикбоксингке шығып көрейін дедім да. Бағым сынап
ағайларымыз қолымен чемпион болып, сіздердің алдарыңызға келіп отырық қой. Иә, Тағат Мырза, мынаны айтыңызшы, кикбоксингтің негізгі ережелері қандай? Енді бірі білсе, бірі білмей жатады, иә? Бұл да енді үлкен бір күрделі спорт қой, былайша айтқанда. Кикбоксинг шығу тарихы негізі Чак Норрис деген Америкада шығарған. Иә. Карате мен боксты екеуін қосынса. Соның екеуін 50-де 50 ғой. Қолмен де, аяқпен де. Қазір үлкен додаларда мирда асылымның сол аяқтың нелерін қол мен аяқ бірдей болу керек қой. Соған қарайды. Жылдамдық. Жылдамдық. Ептілік. Ептілік. Шыдамдылық. Иә. Ең керек. Одан кейін біздің спортты қазір асылымның енді түсінді өкімет. Бұндай балдар керек екен. Мына органдағылар, полиция, военный, бәрінде қазір бізден алады балдарды. Уже КМ-лар алатыр. Бұрын былай бүйтіп ала беретін, қазір уже түсінді оларға да жақсы спортивный балдар керек. Мықты спортшы керек. Иә. Ана слабый дағаннан оның ешқандай не болмайды. Пайдасы келтірмейді. Пайдасы келтірмейді ол. Сол үшін қазір жауынгерлік спорт болып кетті ғой бұл қазір. Енді көрермендерімізден сұрақ туындауы мүмкін. Балаларымызды кикбоксингке беру үшін қанша жастан береміз? Сізге беру үшін не істеу керек? 10-12 жастан ала береді. Бірден кикбоксингтен қабылдай бересіздер ме? Әлде алдымен жаңағыдай марулан сияқты карате, бокс? Жоқ, кикбоксингке сразу қабылдай береміз. Потому что айтып отырмын ғой, екі спорттың арасынан шыққан ғой біздікі. Қолды, аяқты да үйрете береміз. Ол ешқандай несі жоқ. Мына бұрынғыдан дамыған Ресей, соларды дүниежүзінде ең бірінші нелерде, олар ең бірінші бізде раздел бар. Бір ненің өзін, үш рингтің өзін 304 разделі бар. Фул контакт дейміз, лау кик дейміз, кадин дейміз. Кадин енді ол ең жоғарғысы. Одан кейін уже ары қарай сетке кіріп, любой из правилда шыға береді уже. Оның кейін татамиде бар бізде, жаңа кішкентай балдар деп бастар ғой, сол кішкентай балдарға татамиден бастаған дұрыс та. Легкий контакт. Техника, техника үйренеді бұл жерде только. Одан кейін барып рингке шығады. Мына басқа дамыған елдерде олимпийский, не олимпийский деп қарамайды. Қай спорттан мықты еліне результат жеңіс келіп жатыр, сол спортқа қарай уклонение болады да. Бізде өкінішке орай сол жаңағы олимпийский дейді бұр. Енді жақсы жаңалықтар болып қалатын шығар, өйткені спортта да әлемде де біздің елімізде де қазір спорт саласында үлкен реформа болып жатқандығы белгілі ғой. Құдай қаласа жақсылықтан үміт үзбейміз, бұл да болып қалар, өйткені дайын тұрған жігіттеріміз бар. Соңғы сауалдың бір ретінде қабылдасаңыз болады, жалпы шәкірттеріңізге, жігіттеріңізге ең негізі қандай талаптар қоясыз? Енді одан кейін көрермен көрсетіп кетейікші, сіз айта берсеңіз болады. Ең бірінші талап ол адамгершілік. Күшіңді көшеде қолданбау керек. Күшіңді рингте қолдану керек. Әлсізге қолданбау керек. Иә. Адам болу керек. Қазақтың намысын бермейтін ер жігіт адам болу керек. Тәрбие ең басты. Тәрбие. Күні кеше біздің Шымкент қаласындағы жігіттерімізді мынау күтіп алдық пойыздан, иә? Дәл қазір осы кадрлар біздің режиссерларымыз ұсынып жатыр. Елге, жерге жеңіспен оралдыңыздар, иә? Достарыңыз, мынау таныстарыңыз, басшылық өздеріңізге қандай қабылдап жатыр? Әке, осы төңірегін айтып өтіңіз. Осы басшылыққа рахмет, бізді қолдап. Иә, жан-жақ өздеріңіз білетіндей. Мен енді барамай қасамда балдар барсын дедім жарысқа. Сөйтіп басшылықтан өте көп қолдау болды. Осы кісілерге рахмет бірінші. Солар болмағанда біз бармайтын ба едік, может. Жақсы. Енді өздеріңіздің мынау таңғы тілектеріңіз болса, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ, елге, жұртқа не тілейсіз, қандай тілек жолдайсыз? Елге, жұртқа Қазақстан аман болсын. Осындай біз еш уақытта ата-бабаларымыз сағы сынбаған батырлар болған. Біз сондай ұрпақ тәрбиелесек деген арманымыз енді біздің. Сондай болу да керек негізі. Сол балдарды спортқа берсін. Қазіргі балдар өте
Енді бәрінен айтамай мен славы. Әлжуас. Әлжуас. Әлжуас болды да. Сол үшін хотя бы мен айтпаймын, нағыз барың әкеп кибоксқа беріңдер, бар сал, военный жоқ. Любой спортқа берсін, плавниядан бастасын, ең бірінші жүзуден бастап үйрес. Сонда бізде ғанандай әлжуас ауру балдар болмайды. Барлық баланы беру керек кішкентай кезінде спортқа. Жүзуден бастаса ол бала барлық спортқа уже дайын болады. Дене бітімі барлық жағына. Сол үшін бәрін спортқа беру керек, спортқа қатты көңіл бөлу керек. Жақсы. Марғұлан, жаттықтырушың қатал емес пе? Жаттықтырушым қатал емес. Бірақ қаталдықта керек шығар? Талапшыл да керек шығар? Ұрсатын жерде ұрсат, күлетін жерде күлет. Өзіңізбен құрдас болып, сөйлесетін жерлерде сөйлесет, сырласат. Барлық ситуацияға қарай ғой. Я, міне, көніп, игеріп, соның нәтижесін көріп отырсыздар ғой, қандай тілек жолдайсыз елге, жұртқа, халыққа? Сол, көктіңіз көкке көтеріле берсін, әндерімді шырқала берсін. Еліміздің атын шығаратын атақты спортшылар көп бола берсін. Қазақстан көк байрағы деп біліп, тәуелсіздік ақыретке дейін болсын. Жақсы, біздің де тілегіміз сол, өзіңіз айтпақшы, көктуіңіз көкте желбіретін, өздеріңіз сияқты азаматтар көп болсын. Ертең жақсы жаңалықтар болып, олимпиадаға қатарына қосылып жатса, жігіттеріміз олимп шыңына бағындыратын, лайым сондай спортшылар болсын деген тілек білдіреміз. Келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, осындай тілекпен бағдарламамызды ары қарай әуезді әсем әнмен жалғастырайық.